ассалаумағалейкум. Біз канал ашқымыз келеді, бізде ютубер болғымыз келеді, қызығамыз әрине. Компьютерде канал ашу үшін YT дегенді басамыз, создать аккаунт дегенді басамыз. Егер сіз юрлицо болсаңыз, яғни компанияның атына тіркесеңіз, для управления бизнесом дегенді таңдайсыз. Әрине, көбіміз, бәріміз десек те болады, для себя дегенді таңдаймыз. Латын әрпімен немесе кириллица әрпімен жазуға болады. Мысал ретінде керемет канал деп қойдым. Бұл жерде өзіңіздің почтаңызды жазуға болады, немесе Google компаниясының атынан почта ашуға болады. Создать аккаунт Gmail дейміз. Әрине, көбіміз Google атынан ашамыз. Пароліңізді көруге болады. Қандай пароль екенін. Далее басамыз. Ондай ат тіркелген дейді почта Google-де. Қайтадан өзіңіз ойлап табуға болады, немесе Google компаниясы ұсынып тұр, осындай болса екен. Біреуін таңдадым. Далее басамын. Телефон номеріңізді жазасыз. Google компаниясы сіз программа атынан тіркемегенін білу үшін телефон номеріңіз қосылып тұру керек. Оған хабарлама келеді. Далее басамыз. Шамамен 1-2 минутта келу керек. Көбіне 30 секундқа дейін келеді. Хабарлама келді. Жазамыз. Подтвердить басамыз. Егер осы номер сіздің өз атыңызда болса, онда тұра берсін. Яғни, осыны пайдаланып жүрсеңіз. Себебі ол канал восстановить етуге керек болады. Маған әзірше бұл номер керек емес, себебі бұл номер уақытша менде өшіріп тастаймын. Өзіңіздің тағы да почтаңыз болса, кіріп жүрген резервный адрес электронный почта дегенге жазауға болады. Олда пароль ұмытып қалған жағдайда керек болады. Туған жылыңызды жазасыз, ай, күн деген сияқты. Пол таңдаймыз, не указан деуге де болады. Далее басамыз. Google компаниясының ережесімен келісеміз. Болды, біз тіркедік каналды. Тағы да обновить етіп жібереміз. Жоғары жағында значокке басамыз, ваш канал дегенге басамыз. Каналдың аты және жөнін жазамыз. Создать канал басамыз. Біздің канал ашылды. Біліп жүремге жазамыз, лайк басамыз.